Тақырыпты жалғастырамыз. Балаларды оқыру күнінде бірде бір бала ескерусіз қалмады. Жылдағы дәстүрінен жаңылмай, биылда облысты полиция департаментінің қызметкерлері өңірдегі нөмірі 3-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының балаларын қуантты. Мақсат балаларға мейрамның мән-мағынасын түсіндіріп, оларға мерекелік көңіл күй сыйлау. Полиция департаменті бастығының орынбасары балаларды басшылық құраматынан құттықтап, жылы лебізін жеткізді. Ал балғындар болса, келген меймандарға құрмет көрсетіп, өнерлерін ортаға салды. Мың бұрала би билеп, әннен шашу шашты. Тақырыпты қойылым көрсетіп, жиналғандардың қошеметіне бөленді. Тәулік бойы елдің тыныштығын күзететін полицейлер балаларға тәттілер үлестіріп, сый-сияпат жасады. Айта кетейік, қазір әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 80-нен астам бала, 140-қа жуық маман жұмыс істейді. Сайын нөмір 3-ші арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының балаларына келіп құттықтап, яғни өзіміздің банағы көмегімізді беріп жатамыз. Осы мерекеге орай балаларымызға тілейтініміз дендері сау болсын, аман болсын. Осы жердің қызметкерлерінің еңбегі зор, осы балалардың өсіп жетілуіне, олардың бана жұмыстарына жеміз және жеңістіміз.